Ал, достар, Дархан досым емес, Сулифа істемекші. Үш рет істейміз. Ұтылған адам көшедегі қыздардан шапалақ жейді. Кеттік па? Давай. Сулифа, Сулифа, Сулифа. Үш рет. Шапалақ. Жұдырық бер. I am the one, the way your son don't need. Чемпион қандай, чемпион? Ана чемпион армрестлинг. Армрестлинг чемпион. Есім жинап алдым ғой кәдімгі. Қарап жүргенде. Давай, брат. Аямайды. Біздің Таразда аямайды. Алматы. Дарик, қалайсың? Не істеватсың? Неғып звондамай кеттің? Жынсың ба сен? Жоқ, шынымен мен оны танымаймын, жан, сен. Танисың ба, танымайсың ба, менің шаруам жоқ. Келіп тұрған қызды жібере салған несі? Звонда бол. Бол, звонда, мә. Не ғой, бүгін досым туған күні еді. Тек жігіттер болып отырады екен да, соған барып келейінші. Енді проблема ма сол? Жоқ, проблема емес ол. А, или ақша керек па? Мә, карточка. А, или қыздар керек па? Подружкаларымды жіберейін да? Айтса, керек болса. Алло, брат, қайдасың? Кезек. А, жоқ, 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 брат, бара алмаймын. Бүгін күнімді қызыммен өткіземін деп уәде беріп қойып едім. Аха, да. О, под каблук. Жайша ма, жан? Анау басындағы каблукты ал да, достарыңмен PUBG ойнайсың ба, контр ойнайсың ба, кет бар соларға. Қасында күнде жүрсің ғой, өлдің ба менен? Үйге түнде кел. Макс, клиенттер келіп тұр. Айқайламасай, кімдер? Мафиозниктер. Все, болды, брат, шешеміз, сөйлесеміз. Салам алейкум, жігіттер. Меню. Қара, братишка. Сізге қара нан, Қара нан, қара кола, қара кола, сосын қара бургер екен. Қара бургер, қара суши. Өлең қосшы, братишка. Қара қаттың ба? Қара кесектен. Все, все, братан, қазір. Е, братишка. Оу. На вайн қалай бітіресің? Қайсы? На вайн. А, қараңыздар. Қара экран. Да ладно, братишка, ты красавчик. Далеко пойдешь, далеко пойдешь. Мужик сделал ғой. Тротуар қап қара жол, уәден өлтіреді әкім аман жол. Оның үйін көрген сайын кетеді бас. Ауылдан жымқырғаны аз маз. Облыста көкесі бар, уайымдамас. Енді келе жатыр 5 жыл бұрын келген газ. Сонымен әңгіменің тоқетері, жынға тиіп жүр ауылымның әкімдері. Билейді ауылда айырып, биліктің алдын қайырып. Зарплатасы оның 90 есе 90. А-а-а, 90 есе 90. А-а-а, 90 есе 90. Пацаны, қарап тұрсаңдар бар ғой, Мбаппе 98, иә? Адик, ойлашы, подругаң Кәмшат Жолдыбаева болса, иә, күн сайын бар ғой. Негізі бар ғой, мына жер болмайды, бір бизнес ашып алу керек негізі. Иә, рас айтасың, брат. Бизнес ашу керек мына. Ойлашы, Германияда жұмыс істемейтін жұмыссыздарға айына 600 евро береді екен, прикинь. Қойшы, брат, осы Айдостың әйелі нормальный, иә, бой? Not the roof, I got bands in the coop. Ты носишь лой, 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 лой. Иди сюда. Қош келдің, бауырым. Өзіміз отырайық, жігіттер. Отырайық, өзіміз ғана отырайық. Асырмен керек емес. Ассалаумағалейкум. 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 Жігіттер, өзіміз отырайық. Боспын мен де, как раз сендермен бірге отырайын. Бүгін ұтпай қояйық, бос емес. Е, бүгін ұтпаймыз де. Мақұл, болды. Уақыт жоқ бүгін. Жігіт емес. Боспын деп жатыр енді. Жақсы, хабарласамыз онда. Давай, рахмет. Кеткен жер емес. Болды, өзіміз кәдімгі отырып жиналайық. Жиналайық, жігіттер. Жиналайық деп, жиналайық. Атшиын қалып кетті ғой. Қоштаспаймыз. Ұмытпа, иә. Қарап жүрмейсің машинаға. Кетті ма? Кетті ма? Кетті. Давай, такси ұста, кетті. Қайтайық. Че там, кеттік па, жігіттер? Е, сен қалсай, короче. Кетші бар. Иди в жопу. Ал, бісміллә деп, ҰБТ ға келе жатырмыз, ал. Мам, мен тапсырмаймын бәрібір ҰБТ. Қазір потолок 12 балл жинап шығамын, өзім позор боласың. Тапсырасың, ертең бухгалтер боласың, болмаса доктор боласың. Қандай бухгалтер, мам? Мен өзім жеке бизнес ашамын, мен барбершоп ашамын кәдімгідей. Е, барбершоп не екенін білесің ба? Парикмахерский отыр. Сосын ертең әркімнің жүнін алып, шашын алып. Тапсырасың дедім ба, тапсырасың. Тапсырмаймын мен, мам, қойшы. Мама, түсінші, у меня своя жизнь, своя выбор. Свой болады, сволочь, свой болады, түсіндің ба? Тапсырмаймын мен. Ей!